Армыстар эфирде түнгі жаңалықтар топтамасы, студияда Мерлан Алтынбек. Шекарашылар жайсаң шекара бақылау бекет арқылы есірткі затын алып өтпек болған үш ресейлік азаматты ұстады. Олар көліктің алдыңғы бөлігіне салмағы бір келіге жуық марихуананы тығып ресейге өтпек болған. Қазір күдіктілер қамауда отыр. Қылмыстық іс бойынша тергеу басталды. 2016 жылдың 30 наурызында сағат түнгі 1:30-да Жайсан автомобильдік шекаралық бақылау бөлімшесінде шекара наряды Қазақстан Республикасынан Ресей Федерациясына бағытталған Лада Грант автокөлігін тексеру барысында СЭМ атты арнайы қызметтік ит автокөліктің оң жағындағы алдындағы қанатына белгі берді. Аталған көлікті терең тексеру барысында ортақ салмағы шамамен 900 грамм өсімдік заты табылды. Болжау бойынша марихуана. Автокөлікте Ресей Федерациясының 3 азаматы болды. Аталған азаматтар Мартук аудандық ішкі істер бөліміне тапсырылды. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 297-ші бабына сәйкес қылмыстық іс қозғалды. Қаланың сапасы салынған жолдары халықтың бас ауруына айналды. Көшелердің күйі жоқ. Билік су шайып, асфальты жұқарған жолдарды бір айдың ішінде қалпына келтіреміз деп отыр. Биыл қалада 20 көше күрделі жөндеуден өтеді. Мәншүк Мәметова көшесі ой шұңқыры көп. Жүргізушілер аса қажет болмаса, бұл көшені айналып өтуге тырысады. Шұрық тесік жолдармен жүріп, көлігін бұзып алғандары қаншама. Қаланың қай көшесін алмаңыз, асфальты үгітіліп, тесіліп жатыр. Ал тұрғындар қалашық ауданында ешқашан асфальт төселмеген көшелер бар. Солардың бірі Ленинград көшесі. Оның байырғы тұрғындары бүгін билікке өкпе наздарын айтты. Жыл сайын мұнда мамандар келіп, жолды өлшеп пішіп кетеді екен. Бірақ армандағы асфальт әлі төселген жоқ. Бұл көшені енді асфальт тәміз дегені бір 10 шақты жылда болған шығар. Бұрын осы көшеде осы ветерандар тұрды, қазір ол кісілер жоқ. Мынау енді тротуарды салды. Сол енді осы күні ойлаймыз, енді тротуар салғасы мынау да может асфальттанып кетті деп, может документ бойынша сорап кетіп қалған шығар. Ондай көшелерді көріп отырық қой. Мына қала жақта сондай көшелер болды. Документ бойынша асфальттанған, ол сан дейлі істелмеген нәрсе, артынан барып істедіміз. Жаңбыр жауып қар ерігенде көше балшыққа былғанады. Ол аз болса, былтыр Ленинград және Ватутин көшелерінің қиылысында жылу құбыры жөнделген. Жұмысшылар қазған жерлерін қалпына келтірмей кеткен. Қазір қазылғаны ор жаяу жүргіншілерге де, көліктегілерге де қауіп төндіріп тұр. Бұл жердің балшығына қанша көлік батып қалды, жолмен жүру мүмкін емес. Балаларымызды мектепке, балабақшаға апару үшін Чернышевский, Тургенев көшелер арқылы айналып жүреміз. Көше тұрғындарының көбі зейнеткерлер, өз ақшамызға асфальт сала алмаймыз. Билік көмектессе дейміз. Қалада биыл 20 көше күрделі жөндеуден өтеді. Ол үшін облыстық бюджеттен 1,5 миллиард теңге қарастырылған. Тізімде Ленинград көшесінің бар жоғы белгісіз. Нақты тізім әлі жасалмаған. Қала бюджетіне бөлінген тағы 100 миллион теңге жолдардың шұңқырларын жамап жасқауға жұмсалады. Облыстық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқармасының басшысы Асқар Ешановтың айтуынша, жөндеу жұмыстары қар суы кетіп, жолдар кепкен соң басталады. Тендер өткен мердігер мекемелер сәуір айында белгілі болады. Бір айдың ішінде қала жолдары қалпына келеді, деді ол. Шамалы жол кепкесін жауапты мамандар жолдардың обследование шығады, ол кезде анықталады. Ол жолдар, мысалы, мердігер жол салып, тапсырып, оның әлі 2 жыл кепілдігі бар. Сондықтан қазір мына со тапсырылған гарантия бар жолдарда шұңқырлар анықталса, ол деген өз қаражатымен оны қалпына келтіреді. Ол деген міндетті түрде. Жалпы облыстағы көлік жолдарын ретке келтіруге биыл 7 миллиард 100 миллион теңге бөлінген. Қаражаттың бір бөлігі Ақтөбе-Атырау, Ақтөбе-Орск жолдарын қайта жарақтауға және орталық батыс жолын салуға бағытталады. Ақтөбе-Атырау республикалық маңыздағы автомобиль жолының 456 шақырым жолын қайта жаңарту күтілуде. Бұл жолдың учаскесінде құрылыс монтаждау жұмыстары ағымдағы жылы басталатын болады. Бұл маңызды жобаның іске асырылуы 2020 жылға дейін есептелген. Биылға Байғанин ауданындағы бұл автомобиль жолының 5 шақырымын қайта жаңарту жоспарлануда және осы мақсаттарға
1 миллиард 200 миллион теңге қарастырылған. Астана мен еліміздің бас аймағын қосатын үлкен жол Ақтөбенің Ырғызы, Шалқары, Қандығаш арқылы өтеді. Тас жолдың техникалық негіздемесі дайын, құрылыс осы жылы басталуы керек. Жергілікті маңыздағы жолдардан биыл Шұбарқұдық ойыл қобда Тұстөбе жолының соңғы 30 шақырымы, Ақтөбе Болгарка Шұбарқұдық жолының әуежайға апаратын айналма жолдан Сазда ауылына дейінгі бөлігі, Храмтау Бадамша жолының 13 шақырымы жөнделеді. Шалқар және Ырғыз аудандарында көпірлер жөндеу жоспарда бар. Гүлвира Сейтенова, Сергей Калашников, Тәулік. Облыстық қазына молайды. Бүгін республикалық трансферттен және ұлттық қордан облыс бюджетіне 25 миллиард 600 миллион теңгеден астам қаржы түсті. Қаржы кәсіпкерлікті дамытуға, жұмыс орындарын сақтап қалу мен инженерлік коммуникациялық жүйелерді жаңартуға бағытталған. Суағарлар жүйесі де жасалады. Жұмысшы жастарға арналған қолжетімді баспана тұрғызылады. Депутаттар қай салаға басымдық берді? Бұл туралы тілшіміз айтып береді. Бүгін облыстық мәслихат депутаттары 2016-2018 жылдарға арналған облыстық бюджетке өзгертулер мен толықтырулар енгізді. Өңір үшін республикалық қазына мен ұлттық қордан 25 миллиард 639 миллион теңге қарастырылған. Бұл қаржының 9 миллиард теңгесі нұрлы жол бағдарламасы арқылы келіп отыр. Әсіресе білім саласының бағы жанды. Биыл Мұғалжар ауданы Қандағаш қаласында 600 орынды мектеп салынады. Бұл мектеп тозы жеткен білім ордасының орнына бой көтереді. Мектеп құрылысына 809 миллион теңгеден астам қаржы бөлінді. Биыл құрылыс монтаж жұмыстарын жүргізу үшін 16 инженерлік коммуникациялық инфрақұрылым жобасына 4 миллиард теңгеге жуық қаржы бөлінді. Ал жылу су құбырларын жүргізу, суағар жасау жұмыстарына 4 миллиард теңге бөлініп отыр. Бұл барлығы 13 жоба. Жұмыспен қамтудың 2020 жол картасы бағдарламасына 1 миллиард 292 миллион теңге қарастырылған. Бұл қаржы 200-ден астам жұмысшысы бар өндіріс орындарына беріледі. Олар жұмысшыларын қысқарту туралы шешім шығарса, мемлекет жалақының 3/2 бөлігін, яғни жалақының 80% төлейді, ал жұмыс беруші 20% өтейді. Облыстық мәслихат депутаттарын өндіріс орындарын субсидиялау, жұмысшы жастарға арнап жатақхана салу жайы қызықтырды. Алғашында Маресов көшесіндегі саябақ орнына салу туралы айтылғанымен кейін нақты орны әзірге белгісіз болып шықты. Облыс әкімі Бердібек Сапарбаев онсыз да күйі қашқан облыс орталығындағы жасыл желектің қырқылмайтынын айтты. Біз биыл екі жатақхана салсақ, онда жаман болмайды. Әсіресе мынау ненің бюджеттік салада жұмыс істеп жүр. Ал жаңағына бірінші сұрағыңызға осы дұрыс жауап берді. Енді қазір мына әсіресе Ақтөбенің жағдайын көріп отырсыз ба? Масқара. Дәл қазіргідей жағдай ешқандай болмысын орталығында жоқ. Ол тек қана Ақтөбеде ғана. Ол такие дороги, такие улицы, ну и так далее. Сонымен қатар Гүлденебер туған ел акциясының қолдауға 300 миллион теңге, облыстық балалар ауруханасының кардиоорталығына аппарат алу үшін 270 миллион теңге, мәдени іс-шараларға 125 миллион теңге бөлінді. Алдын ала комиссияда талқылап, жіліктеп тастаған халық қалаулары облыстық экономика және бюджетті жоспарлау басқармасының басшысы Рузия Айдашеваның бар ойын құптап, жақтап дауыс берді. Алтынай Сағындықова, Әлімжан Молдабеков, Тәулік. Бұдан бұлай жүргізуші куәлігін алу үшін автомектептерде оқудың қажеті жоқ. Халыққа қызмет көрсету орталығында сынақтан өте жетіп жатыр. Бұл жөнінде Ішкі істер министрінің орынбасары Ерлан Тұрғымбаев мәлімдеді. 1 сәуірден бастап енгізілетін жаңашылдық жолдардағы тәртіп пен адам қауіпсіздігіне қалай әсер ететінін уақыт көрсетеді. Ал көлік, соның ішінде күн сайын мыңдаған адамды тасымалдап жүрген қоғамдық көлік жүргізушілерінің жүргізушілік сауаты қандай деңгейде, жол қозғалысы ережесіне қаншалықты бағынады. Айман Болатқызы тарқатады. Қалада бүтін жолаушылар автобусы аялдайтын екі жер бар. Оның бірі теміржол вокзал аялдамасы, екіншісі Сапар автовокзал аялдамасы. Біз қоғамдық көліктерді Сапар автовокзалы маңында тұрып бақылауды шештік. Газельдер, шағын автобустар мен сыйымдылық үлкен автобустардың бірі кетіп, бірі келіп жатыр. Бірінен соң бірі келіп қалғанда аялдама алдына тіпті сыймай кетеді. Үнемі қапылып жүретін қоғамдық көліктердің жолаушыларды аялдамаға жетпей түсіретіні де содан. Минут, секунд олар үшін адам өмірінен де бағалы. Қазақстанның қай бұрышында болмасын, жолаушылар автобусының қызметіне сын айтатындар табылады. Ақтөбеліктердің де айта-айта жақтар талған. Енді араларында болып тұрады ғой енді ондай жағдайлар.
негізі, бірақ байқамадым өз басым. Кейде қауіп туады, жарысады ғой бір-бірлерімен енді, конкурент дейді ғой енді сол. Кейде асығады, например, кейде асықпайды. Әргезе әрғалай ғой. Енді қорқасың ғой, ол деген жүріп барып, тегіреске тоқтап қалады. Я не тет, жолда жаман. Енді біреуінен көруге болмайды. Постоянно мына біздің маршруттарда телефонмен сөйлесіп отырады постоянно. Хат жүреді, шоқалақ қадір деген. Қалай осында тормоз береді, балалы, ана үлкен кісілер ұстап тұра алмайды біріне бірі соғы. Ұшы болады таңдасында, келіседі ондай. Өз басыма әлі көрген жоқпын деген ондай. Деген мына жолдар жәмен, мына қардан кейін шығар енді деген ойыс ойыс. Абылай енді жәмен емес. Жол бойында телефонмен сөйлеспейтін жүргізуші жоқ. Қазір бұған жол сақшылары да көз жұмып жүрген секілді. Биыл жыл басынан бері жол үстінде ұялы телефонмен сөйлескен 54 қоғамдық көлік жүргізушісі жауапқа тартылған. Жыл басынан бері жол ережесін бұзған жолаушылар автобустарының 233 жүргізушісі әкімшілік жауапқа тартылды. Оның 42-сі жаяу жүргіншілерге жол бермей қойған. 54-і рөлде келе жатып ұялы телефонмен сөйлесе, 56-сы рұқсат етілмеген жерде аялдаған. 1 сәуірден бастап жүргізуші куәлігін алу үшін автомектептерде оқудың қажеті болмайды. Халыққа қызмет көрсету орталығында сынақтан өтсе жетіп жатыр. Ал теориялық сұрақтарға және көлік жүргізуге әркім өз бетінше дайындала алады. Заңдағы бұл жаңашылдық мәселелерден арылуға септік ете ме, әлде проблемаларды керісінше еселей түсе ме? Оны уақыт еншісіне қалдырдық. Айман Болатқызы, Әлімжан Молдабеков, Тәулік. Мүмкіндігі шектеулі балаларды инновациялық оқыту бүгін осындай атаумен қалалық семинар өтті. Мұғалімдердің біліктілігін арттыруға бағытталған шараға 50-ге жуық педагог қатысты. Семинардың мақсаты инклюзивті ортада білім беру әдісін жетілдіру. Кәсіби педагог ешқашан баланы бөліп жармауы тиіс. Мейлі ол мүгедек болсын, мінез құлқы ауыр бала болсын, мұғалімнің алдында бәрі бірдей. Бұл 10 жылдық тәжірибесі бар жас маман Алмагүл Жолекенованың пікірі. Бастауыш сынып мұғалімнің айтуынша, өзі сабақ беретін мектепте 2 мүмкіндігі шектеулі бала оқып жүр. Екеуі де өзге балалармен қатар бір партада отырып, мектеп өміріне белсенді араласады. Қазір тәжірибемде Қуанышқалиев Олжас деген оқушы оқиды менің класымда, 1 класта. Ең алдымен бұндай балаларды оқыту үшін педагог алдымен 1 шыдамды болу керек. Және барлық оқушылармен бірдей ол оқушыларды жақсы көре білу керек. Және шыдамдылықпен жақсы көрумен қатар және тәжірибесі мол болу керек ондай балаларды оқыту үшін. Әрине уақыт керек, ол балаларға уақыт көп бөлуіміз керек. Инклюзивтік оқыту сау балалар мен мүгедек балалардың бірігіп білім алуы, өйткені мұндай бала қатардан қалмай топпен жұмыс істесе ғана қоғамға бейімделе алады. Педагогика саласының мамандары осындай пікірде. Бүгінгі семинар барысында есту, сөйлеу қабілеті бұзылған, психикасы тежелген немесе тірек қимылы нашар балаларды инклюзивті оқыту мәселесі талқыланды. Егер бұндай сондай балалармен жұмыс жасаған кезде мұғалімдер көп тәжірибе алады деп ойлаймыз. Және бұл педагогтар осындай балалармен жұмыс жасаған кезде ата-аналар, оқушылар рахмет айтады деп ойлаймын. Кез келген педагог меніңше бере алатын сияқты, кез келген педагогтың бойында бұндай қасиеттер бар деп айта аламын. Семинардың өтуіне педагогикалық білімнің инновациялық орталығы мұрындық болды. Педагогика ғылымдарының кандидаты профессорлар тақырып төңірегінде өз ойларымен бөлісті. Қатысушыларға арнайы сертификаттар табысталды. Жанар Датқызы, Жаслан Жұбай, Тәулік. Өткен күннің басты жаңалықтары осындай. Осы және өзге де хабарларымызды youtube.com сайтындағы Рика ТВ арнасынан көре аласыздар. Амандықта көріскенше.